Құран оқып, құрбандық шалды. 10 жылдан бері елорданың көркін қашырған ЛРТ құрылысы осындай қазақы дәстүрмен қайта басталды. Жұмыс әзірге бір ғана аумақта қызу жүріп жатыр. 22 шақырымнан асатын жеңіл рельсті көлік қозғалысын толықтай аяқтау үшін әлі 1 миллиард доллар қажет. Сақалды құрылысты жалғастыруға керек қаржыны шаһар әкімі Алтай Көлгінов жаздың соңына дейін табуға бекінген. Мақтау асқан ЛРТ-ға қанша қаржы жұмсалды, қандай жұмыс жасалып жатыр? Тілшіміз Гүлбағда Қайратқызы жауабын іздеді. ЛРТ құрылысының қайта жанданғаны қазір күллі елдің аузында жүр. Түрлі видеолар тарап, журналистер жарыса жазып жатыр. Тіпті бүгін ЛРТ басындағы жұмыстардың басталуына қатысқан имамда жемқорлық ескерткіші маңындағы тірлікті ұялы телефонына түсіріп әлек. 10 жыл бойы жұмысы тоқтап тұрған ЛРТ-ға арналып Құран оқылды, құрбандыққа қой шалынды. Жұмыстардың қайта басталғаны Алтай Көлгінов үшін алып бара жатқан үлкен шаруа емес. Өйткені құрылыстың белсенді жүруіне қомақты қаражат керек. Ал қаржы көздерін шенеуніктер банктер қатысатын тендерден іздеп көрмек. Қазір тек ЛРТ-нің белгілі бір аймағында қытайлық компания жұмыс істеп жатыр. Мына айналасы қоршалған, қала сыйқын қашырып тұрған жоба туралы 2000 жылдары сөз болғанымен құрылыс 2011 жылы басталған. Содан бері елорда әкімдігінде 5 әкім ауысты. Қызығы, ақжағалардың бәрі де құрылысты аяқтауға сөз бергенді. Бүгінде мақтау асып, жұмысы жарты жолда тоқтап қалған ЛРТ-ға қанша жұмсалғанын нақты айту қиын. Бірақ әубаста жоба 2 миллиард 600 миллион долларға бағаланған еді. Есеп комитетінің мәліметінше қазына қаржысына 156 миллиард теңге бөлінді. ЛРТ компаниясын құруды қоспағанда бетон блоктарын салу үшін 314 миллион доллар жұмсалған. Енді ЛРТ құрылысын жалғастыруға тағы миллиард доллар керек. Жол белгіленді, ана бетон құрылғылары салынды, инженерлік желілер салынды, немесе ол жерде бұрынғы болған инфрақұрылым басқа жерге ауыстырылды. Қаншама қаражат жұмсалды, өзіңіз көрдіңіз. Бұл жобаны былай тастауға болмайды. Себебі енді басталған жұмыс аяқталуы қажет. Одан кейін қала тұрғындарының саны өсіп жатыр. Ол да жаңағы қоғамдық көлік ретінде пайдаланатын болады деп болжамдауда. Бүгін Алладан жәрдем сұраған CTS компаниясы бірнеше жылдан бері былықтан шыға алмай жатыр. Мемлекетті 5 миллиард 834 миллион теңге шығынға батырғандардың тағдырын бір ай бұрын сот шешіп берген. 7 адамға 7-ден 10 жылға дейін жаза кесілді. Ал бюджеттің миллиардтарын қалтаға басып қашып кеткен Астана ЛРТ-ның бұрынғы басшысы Талғат Ардан мен елорда әкімінің орынбасары Қанат Сұлтанбековті агенттік тергеушілері әлі жер көктен іздеп таппай жүр. Гүлбағда Қайратқызы, Бағлан Егіліков, КТК.